Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ол жәннаттағы және де көп деген нәрселер болады. Адам баласының біз бәрін айтатын болсақ мүмкін емес, бірақ жәннатта осы айтылған нәрселердің бәрін, осы нығметтердің бәріне жету үшін оған кімдер жетеді деген сұрақ және туады. Оған Құдайдан қорыққандар. Кімдер сүйіншіленген жәннатпенен? Олар кімдер сүйіншіленген? Аллах айтқан: "Ва башшириллазина аману ва амилус-солихати". Құдайға иман келтіріп, Аллахтың айтқанын істеп намаз оқығандарды сүйіншілеңдер дегенде ол жәннатпен. Кім болса ол емес. Жәннатқа кіру үшін көп нәрсе керек емес деп ойлаймыз, бірақ қаншалықты ықылас қажет. Қаншалықты ықылас қажет. Аллах Тағала Құран аяттарында айтады жәннатқа кіретіндердің сипатында. Сол аяттарға мұқият құлақ салайық та, солардың қатарында біз бармыз ба? Бар болсақ, альхамдулиллах деп айтайық. Егер олардың қатарында жоқпыз ба, онда Аллах та бізге сондай сипаттар нәсіп етсін дейді. Жәннатқа кіретіндерді сипаттаған аяттар өте көп. Соның бір-екеуіне ғана тоқтап өтсек болады. Аузу биллахи минаш-шайтанир-раджим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض. Раббыларымыз айтады. Раббымыз айтады. Асығыңдар дейді. Асығыңдар дейді. Жәннат айтылған аяттарда сабиқу, сариу, асығыңдар деген аяттар келеді. Құлшылықпенен, ықыласпенен, көркем мінез құлықпенен, бауырмалдықпенен, оразаңменен, садақаңменен, Құранменен жәннатқа қарай асығыңдар дейді. Аллахтың кешіріміне, жәннаттың кеңдігі аспандар мен жерден де кең дейді. Уиддат лил-муттақин. Ол Құдайдан қорыққан пенделер үшін әзірленген дейді ол жәннат. Ең бастысы Құдайдан қорқуда. Ал Құдайдан қорыққан пенделерді Аллах сипаттай бастайды. Құдайдан қорықтым деген сөз дірілдеп отыра беру деген сөз емес. Құдайдан қорықтым деген өте жақсы қасиеттерді дамыта беру деген сөз. Аллах Құранда айтады: "Аллазина юнфиқуна фис-сарраи вад-дарра". Олар дейді, жағдайы жақсы болса да, жағдайы нашар болса да, Аллах жолында напақа, садақа беріп, кедей кепшік, жетім жесірдің жағдайын ойлап жүретіндер дейді. Қай кезде болса да жомарттығын тоқтатпайтындар. Олар ашуын жұта алатындар дейді. Мұсылманға ең бір қатты болған қасиет, жәннат керек болатын болса, бауырлар, ашуға көп берілмеңіздер. Отбасыңызда, әке шешеңізбен, әйеліңізбен, бауырларыңызбен болғанда ашуға еш уақытта салынбаңыздар. Ашуды жұта біліңіздер. Ол өте керек болған нәрсе. Біз бауырларымыздан сұрақ қойдық. Осы сабырлықты қалай түсінесіңдер деп. Осы дін тарату үшін үлкен сабырлық керек, көркем мінез құлық сол керек бар ма деп сұрақ қойдым. Бір күні Қарағандыда өткен лекциямда, сонда бауырлар біз сабырлық қылу өте керек, маңызды нәрсе түсінеміз деді. Өйткені жәннатқа кіргендегі сәламун алейкум бима сабартум, сендерге Аллахтан тыныштық болса сабырлық қылғандар үшін деп келеді. Сонда мен ол бауырларға сұрақ қойдым. Сен бір адамды уағыздап жатыр едің, үш адам уағызыңды тыңдамай қойса ашуланасың ба десем? Иә, ашуланып қалам дейді. Енді сен уағыз айтып жатыр едің, сол үш адам бетіңе түкір жіберсе не істейсің десе, ояқтың балалары кішкене ойын ашық айтады да, төбелес болайын деп тұр ғой дейді. Жақсы. Ал сол үш адам сен жай жеке өзің емес, бала шағаңның көзінше, әйеліңнің, әке шешеңнің көзінше, досыңның көзінше бетіңе түкір жіберсе не болады десе, бітті ғой онда дейді. Онда пайғамбарымды еске ал дедім, бізге әлі қанша сабырлық керек, бізге әлі қанша көркем мінез құлық керек. Пайғамбар Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи вассалам Аллахтың құрметті қылған Қағбаның түбінде Раббысын еске алып сәждеге басын қойған кезде оңбаған мүшриктер түйенің шек қарын үстіне төккен да. Білесіңдер ма, сонда пайғамбардың үстінен кім тазалады сол нәжісті? Қызы Фатима тазалады. Қызы Фатима тазалады. Әке, бізге не болды? Не болды бұларға деп. Ал мүшриктер күліп жатты. Сол үстін тазалады, пайғамбар сәждеден басын көтерді. Үйіне дейін сол нәжіс күйінде барды, елдің күлкісіне шыдап. Үйіне барды, жуынды, шайынды, шықты да: "Я айюханнас қулу ла илаха илlallah". Ей адамдар, ла илаха деп айтыңдаршы деп дағуатын қайттан жалғастырды. Қайда біздің сабырлығымыз? Бетімізге біреу түкірмей ақ қойсын.
көргенде жоқ шығар. Бір өзімді шек қарынды тастамай-ақ қойсын, тастағанда жоқ шығар. Біреу таспен басымызды жармай-ақ қойсын, жарғанда жоқ шығар. Уағызымызды тыңдамады деп біреудің басын шауып алайын деп жүргендер бар да, Алла сақтасын. Қайда сабырлық? Қайда? Біз пайғамбарды үлгі тұтқан адамдар емеспіз бе? Біз қуану олар үшін дінге келтіру үшін барша сабырлықтарға, қиындықтарға сабырлық көрсетеміз деген адамдар болып келеміз. Сол үшін жәннатқа кіретіндерді Аллах сипаттағанда және олар ашуларын жұтады, және адамдарға кешірімшіл дейді. Аллах тағала жақсылық қылушыларды сүйеді дейді. Аллах тағала жақсылық қылушыларды сүйеді деп келеді. Бұл жәннатқа кіретіндердің сипаттары. Олар ашуын жұтатын, олар Раббыларынан қорыққан, олар өзгені кешіре алатын адамдар. Аллахтың махаббатына лайықты болған кісілер болып келеді екен. Бұл жәннатқа кіруді уәде етілген пенделер, Аллах Тағала онда оларға көптеген уәделер дайындап қойған. Және де Аллах Тағала жәннатқа кірген пенделердің айтқан сөздері Құранда да келеді. Бір айтқан сөздері болады екен: Алхамдулиллахиллази азхаба аннал хазан. Барша мақтау Аллахқа болсын, біздің жүрегімізден уайым мен қорқыныш кетірген деп айтады екен да. Бұл дүниеде жәннатқа кірмейінше адамның жүрегінен уайым мен қорқыныш кетпейді, тозаққа түсіп кетем ба деген сияқты. Біреу жәннатқа өзі кірген шығар, біреу жәннатқа отбасымен кірген шығар, біреу жәннатқа әйелмен кірген шығар, біреу жәннатқа бала шағасымен кірген шығар, біреу жәннатқа ата-анасымен кірген шығар. Отырады да сонда айтқан сөздері болады екен. Не болады екен? Қалу инна күнна қабылу фи әхлина мұшфиқин. Біз ілгеріде, осы дүниеде, өзіміздің отбасымызда, шаңырағымызда Аллах Тағаладан қорқушы едік, Аллахты еске алушы едік, бір-бірімізді ізгілікке шақырушы едік, бір-бірімізді намазға оятушы едік. Міне фаманналлаху алейна ва aqana азабас-самум. Аллах біз енді нығметке бөліп, өзінің азапты, сондай ыстық желі бар дозақтан бізді қорғады. Біз Раббымызға бұл дүниеде көп жалынушы едік, құлшылық жасаушы едік. Ол жақсылықтарды қайтарушы, ол мейірімді деп айтады екен. Сол үшін отбасына жасалған уағыз ең күшті уағыздардың біреусі. Ертең жәннатқа барғанда соны еске аламыз. Өзіміздің әйеліміз, бала шағамыз, әкеміздің дінге келуі өте жақсы. Бір күні Қарағандыда жүрсем, бір бауырымыз бейшембі күні звондап жаңағы айтады: ұстаз, жұма күні уақытыңыз бар ма, бір жолығатын едім, ұстаз, уақытыңыз бар ма, жолығатын едім. Дауысына қарасам, әбіржіп тұр. Не болды екен деп уайымдадым. Ертең соған жолыққанша мен де асықтым. Ертесіне кезіктім, ол келді, қарасам тұр. Түріне қарасам әбіржіп тұр. Не болды екен деп ойладым. Жетті бірақта маған жорға дегенде. Сөйтіп сұрағым қоятын болды да, сұрақ па десем, сұрақ емес екен. Айтады: ұстаз, сіз білесіз бе? Ұстаз, сіз білесіз бе деп көзіне жас толып бара жатыр. Не болды десем, менің әкем бар ғой, әкем. Не болды әкеңе? Не болды? Бұған бірдеңе болып қалма деп. Әкеңе не болды? Әкем бар ғой, әкем. Не болды десем, әкем намаз бастады дейді. Бұдан өткен қуаныш жоқ. Бұл бақыт деген осы ма? Әйеліңнің сәждеге барғанын көрсең, балаңның қасына тұрып Алла деп азын айтқанын көрсең, сені дүниеге келтіруге себеп болған әке шешең, дүниеге келтіруге себеп болған анаң, әкең намазға келіп жатса, бұл бақытта. Алла сол кісілерге иман берсінші. Иманы барлар иманын қуаттасын. Аллах Тағала жәннатта олармен бірге қауышуды, бірге болуды Аллахтан нәсіп еткен болсын.